Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Thumma ma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qurmatli bауырлар. Allah subhanahu wa ta'alaga maqtalar bolsun. Адамзаттың асыл тажы сүйікті пайғамбар алейхиссаламға салаваттар болсын. Біздер өткен дәрісімізде пайғамбар алейхиссаламның өзінің анасы Амина анасының қолына келіп неше жаста еді? 6 жаста еді. 6 жасқа дейін кімнің қолында болды ол кісі? Халима анасының қолында. Пайғамбар алейхиссалам дүниеге келген сәттен бастап сол 6 жасқа дейін Халима анасының қолында болды. Оның себептерін өткен дәрісте айтқан болатынбыз. Өткені сол кезеңдерде мына оба ауру дейміз, көбінесе сондай аурулар тарап жатқан кезең еді. Сол себепті қаланың адамдары сәби балалар қайда жіберетін еді? Ауылға жіберетін еді. Ауылдық жерде табиғи сүт ішеді. Ол жердің ауа райы да мүлдем басқа, қала секілді ондай емес. Міне пайғамбар алейхиссалам сол 6 жасқа дейін ауылда өсті. 6 жасқа толған кезде пайғамбар алейхиссалам сол өзінің анасы Амина анасының қолына келді. Сол жерде анасы пайғамбар алейхиссаламмен сұхбаттасып, сол әкесінің қабірін зиярат етуге Мәдинеде жақын жерде орналасқан сол Ясир қаласына барды. Сөйтіп сол жерде бір айға жуық сол жерде болды. Сөйтіп келе жатқан кезде, жолда қайтып келе жатқан кезде сол Абуа деген жерде анасы қайтыс болды. Кімнің қолында қалды енді? Үммі Айман деген күң қыз еді, әкесінен қалған қызметкер қыз, әйел адам. Ол кісі былайша айтқан кезде қара реңді қыз бала. Яғни қара адамдар өз бөлінеді ғой түрлігі. Сары адамдар бар, ақ адам бар, қызыл адам бар, қара адам бар. Үммі Айман анамыз сондай қара нәсілден шыққан адам болған. Бірақ қара адамнан шыққан болса да адамзаттың асыл тажы пайғамбар алейхиссаламға жұбаныш болған сол қыз болған, әйел адам. Пайғамбар алейхиссалам ол жайында анти умми бада умми деп айтқан. Сіз менің анашымнан кейінгі анашымның орнына өткен анамыз ғой деп айтқан сол кісі, Үммі Айман анасына. Пайғамбар алейхиссалам, бүгінгі дәрісіміз сол өткен дәрістің жалғасы. Уада бихи Абдул-Муталиб иля Макка. وكانت مشاعر الحنو في فؤاده تربو نحو حفيده اليتيم الذي أصيب بمصاب الجديد نكع الجروح القديمة رق عليه رقة لم يرقاها على أحد من أولاده فكان لا يدعوه لوحدته المفروضة بل يؤثرك على أولادك فوق ابن هشام. Пайғамбар алейхиссалам Мекке қаласына сол Үммі Айман анасымен қайтты. Одан кейін Пайғамбар алейхиссалам өзінің атасы Абдул-Муталибтің қолына өтті. Есімі кім екен? Атасының аты Абдул-Муталиб. Әкесінің аты Абдулла, өткенбіз. Осылай шатыстырмай отырайық. Абдулланың әкесі Абдул-Муталиб, атасы яғни. Өзінің атасы. Сол Абдул-Муталиб атасының қолына өтті дейді. Абдул-Муталиб атасы басқа балаларына қарағанда, басқа немерелеріне қараған кезде Пайғамбар алейхиссаламға деген ол кісінің көңілі, оған деген көңіл бөлу ықыласы ерекше болды дейді. Өйткені бұл өзінің жақсы көретін Абдулласы еді. Абдулла деген баласы еді. Оның дәрісін әуелгіде өткенбіз біз. 10 баласы, ол кісінің 6 қызы бар. 10 баланың ішінде зәм-зәм суды табылған кезде сөйтіп өзіне қайтарса Алладан оны кімне нәзір атаған еді, дәрісі естеріңізде болса. 10 баланың ішінде біреуін құрбандыққа атадым сағандар. Кейін уақыт сағаты келген кезде сол Абдулла деген баласының нәсіп болып, құрбандыққа шалынуға сәл қалады. Бірақ кейін туыстарын бәрі ақылдаса отырып, сол кезеңдегі көзі ашық, сауатты кісімен ақылдасқан кезде не деп айтты ол кісі? Біздің тілмен айтқан кезде жереуге тастаңдар деді. Жереуге тастаңдар, Абдулла деген шыға берген сайын 10 түйеден атай берсін деді.
Сөйтіп 100 түйеге барған кезде бар түйе болып шықты, ары қарай түйе те болып кетті. Содан бері бекітілген шариғат бойынша бір адамның құны қанша тұрады екен? 100 түйе болып есептелінеді. Бұл жайында Пайғамбар айтқан, екі құрбандыққа шалынуға сәл қалған адамның ұрпағымын деп айтқан. Біреу өзінің әкесі еді, біреу кім? Ибраһим алейхиссаламның баласы Исмаил. Исмаилді құрбандыққа шалынуға сәл қалған, Құранда ол жайында аят бар. Міне сол Абдулла, Пайғамбар алейхиссаламның атасы, баласы Абдулланы ерекше жақсы көретін еді. 10 баланың ішіндегі сол бала ерекше болған. Сол баласының артында жалғыз немересі кім енді бұл? Мұхаммед алейхиссалам. Оның жақсы көргендері осындай себептері бар, әрі жетім бала еді деп жатыр. Ерекше, екіншіден Пайғамбар алейхиссалам мына жерде 6 жастағы бала болғанымен 6 жастағы бала секілді емес еді Расул алейхиссалам. Үлкен ересек балалар секілді өзі. Өте сабырлы, өте сондай инабатты, салмақты, сондай өте тәртіпті бала еді Пайғамбар алейхиссалам. 6 жастағы балалар секілді ойнап онда жүрген бала емес еді дейді. Бұл жайында Ибн Хишам деген үлкен ғалым, ол кісінің кітабы бар, сол кісі кітабынан келтіреді. Кана юдау ли Абдул-Муталиб фирожин фи зиллил Каба. Пайғамбар алейхиссаламның атасы Абдул-Муталибтің Кабаның жанында осындай сабақ өтетін столы болған дейді, үстелі. Несі болған? Осында орындығы болған. Мына отыратын орындығы Кабаға сүйеніп тұратын еді. Сол орындығына отырып алып, немерелерін, ұрпақтарын жинап алып, не беретін еді дейді, дәріс беретін еді дейді. Бауырлар, осы жерден ғұламалар шығарады. Демек, Алла амандығын берсін, Алла ғұмырымызды берсін баршамыздың. Ерте ата сақалымыз аузымызға түскен кезде біздің де үйімізде, жалпы, осындай орындығымыз болу керек екен. Ол орындыққа отырып алып, ұрпағымызға не айтымыз керек біз? Оларға осы сирадан дәріс беруіміз керек. Немерелерімізге, шөберелерімізге иншалла. Ал ол кезде сондай айту үшін қазірден бастап не алуымыз керек? Білім алу керек. Білім алмаса не айтасың оған? Ой, сенің атаң мықты бұндай болған, мықты мұндай болған. Ой, төбелескен кезде алдына жан салмайтын еді деп. Жас кезде төбелескенін айтып бересің ба? Неге айтып бересің оған? Сол үшін міне, өш жерде ғұламалар шығарады. Демек, ата деген сөз ақсақал. Бір әулеттің атасы, сол әулетке үйрететіндей, білім беретіндей, данышпан болып, ақсақал болып қартаю керек екен. Абдул-Муталиб, Пайғамбар алейхиссалам атасы сонда өнеге болған. Өткен дәрістерімізде естеріңізде болса, Пайғамбар алейхиссалам дүниеге келуіне шақ қалған кезде, Абраха деген христианның патшасы тілді алдына салып алып, Кағбаны қиратамын деп келген еді, естеріңізде болса. Сол кезде данышпан, хаким деңгейге жеткен Абдул-Муталиб не деп айтты? Мен түйелердің иесімін, Кағбаның иесі ол өзі бар деді. Мен оған жауапкер емеспін деді. Маған өзі түйелерімді қайтарып беріңіз. Ал Кағбаға білгенімді қыл деді. Мен оған жауапкер емеспін, оның өзінің иесі бар деді. Мен түйелердің иесімін деп айтты. Түйелерін жинап алды да бірден еліне барып, негізі ол жерде дәріс өткеніміз бойынша ол кісі түйелерге емес, жалпы елдің халқын ойлап келген еді. Сырттан келген адамдардың сол түйесін сылтауратып білу керек болды. Не үшін келгендерін, олардың мақсаттары не жалпы? Соны біліп алды да бірден Меккеге барып не деп айтты ол кісі? Ай халайық, үйлеріңді тез-тез тастаңдар да балаларыңды қолдарыңа көтеріп тауға шығып кетіңдер деді. Мына жерге бір Алланың бәлесі келейін деп тұр деді. Прям осы айтқан. Елдің бәрін сол аман есен алып шықты Мекке қаласынан. Артынша нелер келді ол жерге? Абабил құстары келді. Қаптап кетті аспанда. Кішкентай ғана құстар еді, әрқайсысының тұмсығында, екі аяғында 3 сондай тастарды алып келдік. Не тас еді ол? Тозақтың тастары еді. Ол тиген адам тірі қалмайды. Алла сақтасын. Міне данышпан болған сондай үлкен тұлға Абдул-Муталиб елді қорғап қалған еді сондай. Ал бүгінгі дәрісімізде ол кісі сол өзінің ұрпақтарын жинап алып, ақыл айтып отыратын сондай адам еді дейді. Құрметті жастар, құрметті бауырлар, әрине біз біреуге ақыл айтатын жағдайда емеспіз. Дегенмен кей жағдайларда қараймыз, қазіргі қоғамда жастар мен үлкендердің арасында кішкене байланыс сәл бір төмендеген секілді. Үлкен кісілермен қаншама жастарымыз ағымға кіріп кетті дейміз, қаншама жастарымыз ел асып, мұхит асып, соғысқа кетті дейміз. Оның да бір себебі бар. Үлкен ағаларымыз дейміз ба, үлкен ақсақалдарымыз дейміз ба, осындай мәселен жастарға айтпағандықтан осындай нәтиже болды. Болашақта әрине ол кісілерді ескереміз. Өйткені ол кісілердің заманы басқа болды. Ол кезеңдерде мүлдем заман басқа. Мынандай мешіт ашық тұрып дәріс алу ондай заман жоқ. Ақсақалдарымыздың көзі тірі. Бұлардың айтқанын тыңдап отырсақ жүрегіміз ауырады. Алла бізге оны көрсетпей ақ қойсын, құрметті жастар.
Енді біз Аллаға шүкір әуелі екінші тәуелсіздіктің арқасында дінімізді үйренетін заманға жеттік. Енді не істейік? Енді дінімізді үйреніп, Алла амандығын берсе, болашақта біздің де үйімізде осындай бір бөлмеміз болу керек екен, орындығымыз болу керек. Ол арқылы біз өзіміздің туыстарымызға, ұрпақтарымызға не үйретуіміз керек? Дәріс, рухани, имандылыққа тәрбие беретін ұрпаққа осындай білім беріп кетуіміз керек екен, бауырлар. Бірақ ол жасқа келгенге дейін, және қайталап айтамыз, жақсы білім алып алайық. Осы кітаптарды емін-еркін оқитындай білім алайық, иншалла. فَكَانَ بَنُوهُ يَجْلِسُونَ حَوْلَ فِرَاشِهِ ذَلِكَ حَتَّى يَخْرُجُ إِلَيْهِ. Тіпті Абдул-Муталиб өзінің бөлмесінен шығып, өзінің орындығына отырғанға дейін ұрпақтары бұл орындыққа отырмайды екен. Бәрі осы жан-жағына үймелеп отырады ұрпақтары, бұл орындыққа ешкім отырмайды. Тек кім отырады ол жерге? Атаның орны. Сол ақсақалдың орны, ұстазға деген, сол атаға деген құрмет, ұрпақтары осы орындықты үлкен деңгейде құрметтеген, ешкім жақындамайды, отырмайды. Бауырлар, мына білімге деген Талим-у-Талим деген кітапта келеді. Сол жерде білімге ұстазды сыйламайынша білім қонбайды деп келеді. Сол жерде келеді, ұстаздың орындығына отыруда макрух болып келеді. Ұстаз отыратын орындыққа шәкірттер қалай болса солай отырып алып, қалай болса солай немқұрайдылық қарайтын болса, ол жігітке білім қонбайды деп келеді. Қараңыздар, демек, ұстаздың жай орындығын өзіне құрмет көрсетіліп керек екен. Мынау Абу Ханифа рахмахуллахтың шәкірті Абу Юсуф деген мешітте отырып, дәріс қылып отырса, шәкірттерімен дәріс жүріп жатқан шағына қарамастан, бірден дәрісті тоқтатады екен, орнынан тұрады екен ұстаз. Үндемей тұрып қалады дейді. Кішкене бір уақыт, кейін қайттан отырады, тоқтаған жеріне келіп, дәрісті жалғастырып, дәріс бере береді екен. Кейін осы нәрсе бір сабақ дәрістің ішінде бірнеше мәрте қайталанған. Не қайталанды? Ұстаздың орнынан тұрып үндемей қалулар сәттері. Кейін дәріс біткеннен кейін бір шәкірті сұрайды: "Ұстаз, айып етпесеңіз, бір сұрақ бар менде." Сұраңыз дейді. Егер айып етпесеңіз, сіз дәрістің арасында дәрісті тоқтатып тастап, орныңыздан неге тұрып кішкене үндемей қаласыз? Соның сырын ұқпай жатырмыз біздер дейді. Не себепті? Сол кезде ұстаз Абу Юсуф айтады рахмахулла: "Мен дәріс беріп отқан кезден шәкірттерім бәрі ұстазға қарап отқаннан кейін арты көрінбейді ғой шәкірттерге. Ал ұстазға есік көрініп тұр дейді мешіттің. Есікке Абу Ханифа рахмахуллахтың немерелері жүгіріп ойнап келіп қалады екен. Соны көрген кезде орнынан қарап тұрамын дейді. Ұстаздың немересі ғой. Ұстазға деген құрмет. Ана балалар болып ойнап келіп қалады ғой мешіттің ауласына, есікке жақындап қалады екен де. Оны көрген ұстаз орнынан қарап тұрамын дейді. Сөйлей алмай қаламын дейді. Ана бала қайтта ойнап кеткеннен кейін қайттан отырып дәрісімді беремін дейді. Бірнеше сәттен кейін қайттан балалар ғой енді. Ойнап есіктің алдына көрінген кезде қайттан орнынан қарап тұрамын дейді. Өйткені біз ұстазға деген құрметіміз сондай болған дейді. Мына Абу Юсуф рахмахуллахлар ұстазының артында ұрпақтарында құрмет қылу арқылы әлемде, ислам әлемінде қази болған адам ол. Қази деген верховный сот. Ислам әлеміндегі ең бірінші адам сол кісі болған. Сот болуына емес, біреудің тағдырын дөп басып кесіп үкім шығару ол жай нәрсе емес. Аз беріп қойсаң да жауап бересің қылмысына, немесе біреудің мойнына көп жазасын беріп жіберсең де ақыретте жауап бересің. Сол үшін дөп бас істеген қылмысына қарай сол мөлшерде жазаны кесіп айту көп ғұламаларда кітаптарда келеді, көп ғұламалар бас тартқан. Біреудің тағдыры ойыншық емес. Ол өте жауапты амал да ол ше. Міне ислам әлемінде ең бірінші қази кім болған? Абу Юсуф болған екен. Не үшін десе, жаңағыдай ұстазға деген құрметі. Сол секілді Абдул-Муталибтің ұрпақтары да әрі атасы, әрі ұстазы негізінде. Сол ұстазға деген құрметті қылғандықтан мына орындыққа ешкім отырмайды екен. Ол орындық олар үшін үлкен бір мәртебе. Ұстазы әрі осындай дәріс беретін орындық болғандықтан дейді. لا يجلس عليك أحد من بنيك إجلالا لكم فكان رسول الله عليه السلام يأتي وهو غلام جعفر حتى يجلس عليه. Бірақ пайғамбар алейхиссалам бірден сол Расул алейхиссалам деген қатысады ғой дәріске. Келген кезде орындық бос тұрса, келіп отырып алады дейді. Мына орындыққа. Кімнің орындығы бұл? Ұстаздың орны, атасының орындығы. Бірақ ересектеу ағалары бар ғой пайғамбар алейхиссаламның. Осы дәрісте отырған ересектеу ағалары Расуланың
келіп қолынан сүйреп, тұр, бұл жерге отыруға болмайды. Бұл атамыздың орны, ұстаздың орны. Отыруға болмайды деп қанша тырысқанымен пайғамбар тұрмайды екен. Жоқ, мен жерде отырғым келеді деп осындай тартыс жүріп жатқан кезде фаяқул Абдул-Мутталиб иза ра'a залик минхум дa'у ибни хаза фа валлахи инна лаху ла ша'нан. Мұны көріп қалған Абдул-Мутталиб келіп байқап қалған кезде бірден айтады екен, тиіспеңдер балаға. Бала өзінің орнын тапты деп айтады екен. Мына орын соның орны негізінде деп айтады екен. Өйткені баланың ықыласын көріп тұр, ынтасын көріп тұр. Пайғамбар алейхиссалам дәрісін бәрін мүлт жібермесін жаттап қабілеті бар. Ұстаз жоқ кезде, демек пайғамбар алейхиссалам ұстазға еліктеп, өзін сондай бір неткісі келетін Расул алейхиссалам. Оны байқаған атасы да соны өзінің ішінен ойлап жүретін, айтады екен, тиіспеңдер, бала өзінің орнын тапты. Осыған ғана рұқсат сол жерге отыруға деп атасын істеген пайғамбар алейхиссаламды жақтап қалған ағаларына ескерту береді екен. Екінші мәрте Мұхаммед осы жерге отырса, біреуің сөйлемеңдер. Ол отырған кезде біреуің ондай мәселені көтермеңдер деп атасы пайғамбар алейхиссалам осы отырған құптайтын негіздейді. Сөйтіп пайғамбар алейхиссалам орнында отырған кезде атасы да жерге отыра салып дәріс жүргізе береді екен. Расул алейхиссалам орнынан тұрғызып жібермейді екен. Тұр, мен орным ғой, ал былай отыра тұр, мен жоқ кезде отырасың ғой деместен не істейді екен? Баланың көкірегінен қақпастан Расул алейхиссалам осылай өсірді. Бауырлар, осы жерде бір айта кететін нәрсе, пайғамбар алейхиссалам әдепсіздік қылып жатқан жері жоқ бұл жерде. Әдепсіздік. Өйткені 6 жастағы бала, өткен дәрісіміз айтқандай, пайғамбар алейхиссалам бұл жерде 6 жастағы балалар секілді емес еді дейді. Және қайталап айтамыз, пайғамбар алейхиссаламның жан дүниесі сол ұстазға еліктеу және адамзаттың асыл тәжі. Ол пайғамбар алейхиссалам Алланың сүйікті пайғамбары, құлы, ең соңғы пайғамбар. Ол пайғамбар алейхиссаламды тіпті сол анасының құрсағына келгенге шейін ұрпаққа жоғарыдағы тектерінен бәрінен тазалап келе жатқан ұрпақ еді пайғамбар алейхиссалам. Өткен дәрісімізде өткен еді, естеріңізде болса, әкесі жағынан да, анасы жағынан да ешқандай жаман сипатпен адамдардың арасында танытты болған адамдар жоқ. Некесі туылған балалар жоқ. Бәрі ақ некемен, нағашы жұрт жағынан да, өз ата жағынан да бәрі ақ некемен болған сондай таза адамдар еді. Пайғамбар алейхиссалам осылай келе жатқан сондай ұрпақ, әрі Алланың соңғы пайғамбары. Екіншіден, бұл пайғамбар алейхиссаламға өзіне жеке хас болған амалдары бар. Алейхиссалам істеді екен ғой деп кей амалдар істеліне бермейді. Кей амалдар пайғамбар алейхиссаламның өзіне ғана арналып рұқсат етілген амалдар болып көрінеді. Оны ала алса, болашақта бір реткен кезде өтетін боламыз. Қазіргі күнде кейбір жастарымыздың, бауырларымыздың басқа ағымға кетіп қалудың амалының бірі осы жерден басталады. Олар мынандай бір өздеріне бір анықтама ретінде бір қағида жасап алған секілді, пайғамбар істеген ба, істемеген ба дейді. Істемеген десеңіз, онда мен де істемеймін дейді. Немесе істеген, Расул алейхиссалам сондай жасаған, амал жасаған десе, онда не деп айтады олар? Мен де амал жасаймын онда дейді. Бары бұл дұрыс қағида емес. Құран-ы Кәрімде Алла субханаху ва тағала пайғамбардың айтқанын істеңдер деген. Расулалла сендер неге бұйырса соны істеңдер, неден қайтарса қайтыңдар деген. Пайғамбар нені істесе істеңдер, істемесе істемеңдер деп айтқан жоқ. Не деп айтты Алла тағала? Пайғамбар сендерді не нәрсеге бұйырса соны орындаңдар, неден қайтарса, не деп айтты? Қайтыңдар деп айтты. Енді амалда демек пайғамбар алейхиссаламға өзіне жеке хас болған амалдар қабылдаңыздар. Өткен жаңағыдай Тали-Муталиб деген кітапта осындай келген екен, неге қарама-қайшы келді деп ойлап қалмаңыздар бауырлар. Өйткені пайғамбар ол Алла тағаланың сүйікті соңғы пайғамбары, оны Алла субханаху ва тағала осылай дайындап келе жатыр. Ол мүлдем басқа адам. Тұралпет адамның баласы болғанымен жан дүниесін Алла субханаху ва тағала оны тазалап келе жатқан адам. Өткен дәрісімізде не болды? Көкірегін жарып, сол Халима анасының үйінде жүрген кезде не деп айтты пайғамбар алейхиссалам? Мен жүрегімнен бір қап-қара нәрсе алып тастады деді. Шайтанның несі еді ол? Уасваса қылатын, сондай бір ықпал жасалатын амалдың бірі екен. Соны тазалап, жүрегімді жуып қайып салып қойды деп айтты пайғамбар алейхиссалам. Ондай амалдар өте көп. Пайғамбар алейхиссалам мысалға түнгі тахажжуд намазын Расул алейхиссаламға оқу уәжіп болған. Құранда аят бар. Түнде орнынан тұрып, Алланы ұлықтап намаз оқы деген Құранда ашық аят бар.
Бірақ осы аят біздерге сүннет болып қабылданады. Істесең сауап, істемесең күнә емес. Тахажжуд намазы. Ал пайғамбарға ше? Пайғамбарға уәжіп ол. Міндетті түрде пайғамбар болу керек. Өйткені ашық пайғамбарға ғана арналып түскен аят ол. Немесе пайғамбар алейхиссаламның 11 әйелі болған. Неше әйел болған? 11 әйелі. 9 некедегі әйелі болған аналарымыз, қалған 2 күн қызы болған. Ол кезде күн деген сондай құл замандық. Сонымен жалпы бәрі 11 әйелі пайғамбар алейхиссаламның. Ал қазір күнде 11 әйел алуға бола ма мұсылмандарға? Неше әйел алуға болады? Максимум. Минимум біреу, максимум 4-еу бітті. 5-шісін алсаңыз не болады? Кім болып кетсің, оны болып кетті. 5-шісін алу харам болады саған. Ал пайғамбарға ше? Расулалла алейхиссаламға Алланың рұқсатымен сондай өзіне жеке хас болған, Расулаллаға ғана рұқсат етілген амалдар бөлінеді екен, бауырлар. Оны ала алса, болашақта өзінің сондай бір білімдер бар, реткен кезде өтетін боламыз иншалла, сүннет амалдарды жеке. Қайтадан дәрісімізге оралайық. Пайғамбар алейхиссалам сол атасының несіне орнына отыратын еді. Сөйтіп атасы пайғамбар жанына отыратын еді. Сөйтіп пайғамбар алейхиссаламның көкірегін сипап, Расулалла алейхиссаламның осындай көрініске өткеніне ол қуанатын еді дейді атасы. Өткені шынымен ұрпағы келе жатыр. Өмірін жалғастыратын, болашақта сол туыстардың арасында да білім тарататын. Енді атасы пайғамбар болады білген жоқ ол кісі. Атасы Абдул-Муталиб Расулалла алейхиссаламның не болатынын білген жоқ, пайғамбар болатынын білген жоқ ол адам. Бірақ соның сырт қалпеті, адамгершілігін бәрін былай есептеп қараған кезде ол кісінің көңілі толатын адам еді. Болашақта сол ұрпақтардың ішінен Мұхаммед алейхиссаламды ол кісі жақсы көрді. Болашақта біздің ағайын туыстардың ішінде өзін адамгершілікке шақыратын бір жақсы адам келіп өсіп келе жатыр деп қуанған еді ол кісі дейді. Ақиқатында сол кісінің есімін кім қойған еді? Кім? Осы атасы қойған еді, Абдул-Муталиб деп. Оны өз дәрісімізде өткен едік. Есім қою кімнің бұл несі екен? Міндеті ата әжесінің міндеті. Алла қаласа біздің уақытымыз келеді ат қоятын, қазір емес бірақ. Кейде хабарласады, ұстаз бір есім қояйын деген едім, кішкентайлы болған едім, соны есім айтып берсеңіз деп. Мен айтамын, әке шешең тірі ме? Тірі, солармен ақылдас, менімен емес. Өйткені ол сол кісілердің жолы. Ата әжеңізмен ақылдасыңдар. Сол кісілердің жолы, ал сен ат қоятын, есім қоятын кез келеді құдай қаласа. Қашан қоясың сен? Немерелер болған кезде иншалла. ولثمان سنوات وشهرين وعشرة أيام من عمره صلى الله عليه وسلم توفي جدك عبد المطلب بمكة. Пайғамбар алейхиссалам 8 жас 3 айға толған кезде, яғни 8 жас 3 айға толған кезде атасы қайтыс болды. Атасы кім? Абдул-Муталиб. Құрметті бауырлар, өткен дәрісімізде айтқан болатынмын, және қайталаймын. Пайғамбар алейхиссалам пайғамбарлық келгенге шейін өмірден өткен адамдарды Алланың рахматына тапсырамыз. Олар жайында ешнәрсе айтуға болмайды. Ал жаңа басқа ағымда жүрген бауырларымыз дейміз ба, олардың көзқарасы бойынша мұнан бәрі тозаққа кетті деп айтады. Атасы Абдул-Муталиб те тозаққа кетті, әкесі де кетті, шешесі де кетті. Қайда кетті? Тозаққа кетті де Алла сақтасын. Бауырлар, біз сондай адамбыз, сондай қазақ халқы, итіңді жамандаса соны жек көресің, неге мен итін жамандап жатсың деп. Құдай сақтасын, сенің әке-шешең біреу тозаққа кеттіңіз деп айтсыншы, қалай болады? Пайғамбар айтқан емес, менің әке-шешем, атам Абдул-Муталиб тозаққа кетті деп айтқан емес Расулалла алейхиссалам. Пайғамбар алейхиссалам сол Абуа деген жерден өткен кезде жас бала секілді езіліп жылайтын еді дейді, сахабалар айтады. Пайғамбар алейхиссалам арнайы сол ары бері өткен кезде әке-шешесінің бейітін өткен кезде тоқтап, дұғасын жасап, езіліп жас бала секілді жылап өтетін пайғамбар алейхиссалам деп сахабалар бізге риуаят жеткізеді. Бірақ ешқандай дерек жоқ. Пайғамбардың нелері, пайғамбарлық келгенге шейін ол адамдардың бәріне бауырлар Алла рахматына тапсырамыз деп Ахлу-сунна жамаат ғұламалар осындай осы жерден тоқтауға шақырады. Отырып алып үкім шығаруға болмайды бауырлар. Өйткені әлі пайғамбарлық келген жоқ мына жерде. Пайғамбарлық келген жоқ. Ал пайғамбарлық келгеннен кейінгі адамдар енді олардың есебі басқаша болады. Пайғамбарлық, ашық пайғамбар келді. Ашық Құранды түсіндіретін пайғамбар келді. Соны біле тұра, ақиқатты көре тұра, дінді қабылдамаған адамдардың үкімі ол басқаша. Ал ақиқатқа жетпеген адамдарды ғұламалар не деп айтады?
Алланың несіне, рахметіне, Алланың мейіріміне тапсырамыз ол кісілерді дейді. Олар жайында үкім айтуға біздерге ешқандай құқық берілмейді да. Ешкім өйтіп айтуға хақысы жоқ. Бауырлар, шыны керек әрқайсымыз өзімізді ойлап жүрейік. Ертең кім қандай болып кететінін Алла ғана біледі. Кім қайда баратынын Алла ғана шешеді. Қазір отырып алып томып піше беруге болмайды. Анау ма, аузыбілля кетті ол мына жақ қарай. Анау ше мына жақ қарай кетті ол. Құдай біледі сен қайда кететінін ертең. Сол үшін бауырлар, кімнің қайда кететінін Алла ғана шешеді. Біз Алланың бұйрығына орындауға міндеттіміз, Алланың қайтарғанынан ғана қайтуға міндеттіміз. Және өткен хадисімізде өткен едік, Пайғамбар айтқандай, момын адам үміт пен үрейдің ортасында болады деген. Үміт етеміз қазір ақшам намазының қабыл болуына. Қорқамыз Алладан қабыл болмай қалуынан. Осы үміт пен үрейдің ортасында болыңдар деп айтқан Расул алейхиссалам. Міне атасы өмірден озды. Енді бұл жайында әдейі ескертіп жатқаным ғой. Ғұламалардың сөзін, олар жайында тек қана айтсаңыз жақсы сөзіңіз айтыңыз. Айта алмасаңыз не деп айтты Пайғамбар алейхиссалам? Үндемеңдер, сол сендерге қайыр деген. Егер Абдул-Муталиб жайында айта алмасаңыз үндемеңіз. Айтсаңыз жақсы сөзіңізді айтыңыз. Ол кісі дана адам болған, елін жерін қорғайтын сондай адам болған, Пайғамбар алейхиссалам сүйікті атасы болған деп айтсаңыз жақсы сөзіңізді айтыңыз. Бірақ ол енді намаз оқымаған ғой олар енді, ораза ұстамаған ғой енді біздер секілді деп жаман жағына кетіп қалмаңыз бауырлар. Өйткені намаз оларға әлі парыз емес оларға, намаз, ораза ұстау, басқа мәселелер жоқ ол кезде. Енді және осы жерде қосып айта кететін мәселе, басқа кітапта келеді ол. Пайғамбар алейхиссалам атасы Абдул-Муталиб төсек тартып, өлім төсегінде жатты. Бауырлар, иншалла, Алланың ақ жолымен жүретін болсақ, Алла Тағала баршамыз рахметін алсын иншалла. Алла субхана ва тағала сүйікті құлдарына сол соңғы өлім төсегінде сездіріп қояды екен. Өсиет айту деген бар шариғатта. Балаларын жинап алып өсиет айту деген бар. Үлкен ұлын шақырып алып, мына інілеріңнен қамқор болып жүр деп айту деген нәрсе бар. Бұндай нәрсе нәсіп етеді екен, Алланың ақ жолында жүрсек иншалла. Соңғы сәтімізде Алла сездіріп қойып, осындай өсиет айтуды бәршамға нәсіп етсін иншалла. Оған лайық жүре алмасақ, ажалының қалай кеп кеткенін білмей қаласың. Қалай өмірде өтіп кеткенімізді білмей қаламыз. Сол үшін алғашқы кезеңдерде мына ата-әжемізден көп естіп өстім өзім, айтып отыратын сол кісілер. Анашымда қазір көп айтып отырады өзінің ата-аналары қалай өмірден өткенін. Сол кезеңдегі адамдар Алла Тағала ол кісілерге сездіріп, өлім төсегі жақындаған кезде өсиет етеді екен. Елді жинап алып, үлкен ұлына өсиет етеді, қыздарына өсиет етеді. Сөйтіп, енді аманта жолға деген секілді калимасын айтып, қоштасып, кәдімгідей бала шағасының ортасында жан тапсыратын болған баяғы ата-бабаларымыз. Сол кездегі адамдар соны түсінетін болған. Мына шариғатты білгендіктен сол ажалды сезетін болған. Қазіргі күнімізді айтатын болсақ, бір дәрігермен бірге бір сұхбаттасып қалған сәтімді айтып берейін. Бір дәрігер айтады, сол емханада ажалы келіп тұрған өзі намаз оқиды ол кісі, сезіп тұрмын мен дейді. Сыртқа шығып балаларына, әкең өмірден өтейін деп жатыр, соңғы сәтінде кіріп сөйлесіп қалсаңдаршы десем, мен қарғайды дейді. Басыңа көрінсін. Сен біз әкемне өлтіруге өлім тілеп жатсың ба не? Біз саған жұмысыңды істе, давай, еңбегін береміз. Дұрыстап қара әкемізге де маған ақыл айтады дейді. Әкең соңғы демінде жатыр десем ұқпайды дейді. Менімен дауласып сөзге келеді дейді. Басыңа көрінсін сол ажал деген секілді қарғайды мен дейді. Жаңа кісі айтады, талай адамдар өзімнің қолымнан жөнелттім дейді. Айтады, жанында отырып иманын үйрем дейді. Балаларына айтып ұқпайды дейді. Бұл да біздің діннен алшақтағанның бір сипаты бауырлар. Ажалы келіп тұрған адамдар қазір түсінбей жатыр. Оны желкелеп апарып больницаға барып қинайды бейшаралар. Қанша адамдар емханада қайтыс болып жатыр. Ал негізінде ата-бабаларымыз, әуелгі адамдар, көпшілігі осы дінді түсінген адамдар үйлерінде, бала шағасының ортасында, ағайын туыстың арасында өсиетін айтып, қоштасып, ал амантта жолға келген ақыретте жүзіміз жарық болсын деп, сөйтіп өмірде өтетін болған. Соның бірі мына Пайғамбар алейхиссаламның атасы Абдул-Муталибте өлім төсегінде жатқан кезде ағайын туыстарын бәрін шақырып алып ақылдасты. Сондағы айтып жатқан көп мәселенің басым бөлігі Пайғамбар алейхиссалам уайымдап жатыр. Немересі ғой. Кімге қалдырсам екен соны? Жетім баланы кімге қалдырсам екен? Неше бала шағасы бар бұл кісінің? 10-ның біреуі қайтыс болды, 9 баласы қалды, ар жағында 6 қызы бар. Енді ұл балаларға айтып жатқан өсиеті әрине.
Бірақ ол кісінің өзінің жан дүниесіндегі ойы Абу Толиб деген баласына беру. Абу Толиб деген баласы өте мейірімді болған, басқаларға қарағанда, басқа балаларына қарағанда, мысалы, сол баласы не болған? Мейірімді болған. Бірақ ол Абу Толиб баласы көп бала шағасы бар, әлеуметтік жағдайы төмен, сондай адам болғандықтан кейде оны да қинап қойғысы келмейді, әкесі ғой енді. Кейде баласына тағы бала қосылып, сол жағында ойлай келіп, бірақ бәрібір де пайғамбар алейхиссаламмен ол кісі ақылдасты, шақырып алып. Не деп айтты? Ей балам, мына көкелеріңнің, ағаларының ішінде қайсысын жақсы көресің деп сұраған ол кісі. Сол кезде пайғамбар алейхиссалам ойланбастан Абу Толибті айтқан. Мен Абу Толиб ағамды қатты жақсы көремін деп айтқан пайғамбар алейхиссалам. Сол кезде атасы Абдул-Муталиб өзінің жүрегіндегі мәселемен Мұхаммед алейхиссаламның аузынан шыққан мәселе бірдей болғаннан қуанған ол кісі. Сөйтіп сол баласы Абу Толибқа кімді өсиет қылды? Пайғамбар алейхиссаламды өсиет етіп, жасы қаншада Расул алейхиссалам? 8 жас 3 ай. Нақты жасы. Осы жасты сол атасы Абу Толиб, Абдул-Муталиб, баласы Абу Толибқа, яғни ағасы пайғамбарның әкесінің бауыры ғой, туған бауыры. Басқа да Абу Лахаб деген бауырлары бар, пайғамбарның ағалары ғой. Олар енді қатыгез, әр бала әртүрлі ғой. Мына қазақта сөз бар ғой. Ата-ана 10 бала дүниеге алып келу себепші болса да, бірақ олардың мінезін тумайды дейді. 10 бала 10 түрлі болып шығады. Түрлері бір-біріне ұқсағанымен жан дүниелері басқаша болып шығады. Мынау сәл сабырлы, мынау тағы басқаша, анандай деген секілді. Сол балалардың ішінде бірақ сол Абу Толиб баласына өсиет етіп, пайғамбар алейхиссаламды осындай жасап кетті. Өйткені не? Абдул-Муталиб не? Жаңа айтқандай, елі үшін, халқы үшін, өзінің ұрпағы үшін көп жұмыстар атқарған тірі кезінде. Соның нығметін өлім сәтінде де сондай бала шағасының ортасында кетті дейді ғұламалар. Иншалла біздерге осы ғибрат болсын деп айтып жатқаным ғой. Бізде өмірімізде намазымызға мықты болайық. Алла субханала ва тағаланың құлшылығына мықты тұрайық. Ағайын туыспен қарым-қатынымыз жақсы болсын. Еліміз, жерімізде бұл жатсақ, тұрсақ, соны дұға қылып, қолымыздан келгенше үлесімізді қосып өркендеуіне осылай жүре берсек, Алла мейірімді, Алла тағала ешкім хаққысын жемейді. Мүмкін пенде хаққысын жеп қоятын шығар. Бірақ Алла субханала ва тағала ешкім хаққысын жемейді. Оған дәлел وَمَا يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ аятта. Алла тағала айтады, жақсылық, ізгі амалды жасай беріңдер. Тіпті шаң тозаңдай амал істесең де міндетті түрде оны көресіңдер дейді, сауабын. Ал шаң тозаңдай қылмыс қате жасасаң да оны да міндетті түрде көресіңдер дейді. Пайғамбар алейхиссалам сол кімнің қолына өтті? Абу Толибтің қолына өтті. Осы жерде Абу Толиб көкесі сол 40 жастан енді асқан адам еді дейді. 40 жастағы. Осы жерде 40 жастағы кісілер бар ма арамызда? Кім бар 40-тан? Мына кісілер мысалға, бауырлар. Міне бауырмашылдық басталды міне. Кейде 40-қа толып жатқан кейбір достарым әлі үйленбей жатыр. Жаспын ғой әлі деп жүр. Демек бауырмашылдық, бауырының баласының бауырына басу, қол жетімдік көрсету, бауырлар дінімізде осы нәрсені қатты насихаттайды біздерге. Кәдімгі туысымызды туыс ретінде қабылдау керек. Басқаларға да қол ұшын беру керек. Бірақ бәрібір де туыстың орны мүлдем бөлек. Силат рахым деген нәрсе бар. Силат рахым деген уәжіп бауырлар. Бір ата-анадан туылған бауырлар бір-бірінің міндетті түрде қол ұшын беріп көмектесу, ол не екен? Шариғатымызда уәжіп амал болып табылады. Пайғамбар алейхиссалам айтады, кім өзінің туған бауырымен араласпаймын деп алыс берісі кесетін болса дейді, ондай адамға жәннат түгілі оның иісі харам болады деген. Алла тағала ондай пендесімен алыс беріс кесіп тастайды дейді. Сол үшін бауырлар, міне басқа туыстарымыз оны түсінбей жатқан шығар, бірақ Алла тағала бізге түсінуді нәсіп етті ғой. Мешітке келуді нәсіп етті. Дәл осы дәріске отыруды нәсіп етті. Мүмкін жасыңыз кіші шығар, мүмкін үлкен шығарсыз, бірақ ол қарамайды. Алла субхана тағала сана парасат бергеннен кейін, ақыл бергеннен кейін, осыны біліп алғаннан кейін бауырлар, туыстарымыз мысалға пендешілік қой енді. Сізді болмайтын нәрсеге кесіп атса да сіз кесілмеңіз, сіз жалғана беріңіз барып. Ешқашан жаман сөзіңізді айтпаңыз. Ағатай кешіріп қойыңыз. Інім айналайын, айып етпе. Жарайды, сенікі дұрыс бола салшы осы. Деп кешірімді болайық бауырлар. Өткен Алла тағала кешірімді болған құлдарын жақсы көреді деді. Ал ағайын туыспен алыс беріс кессек ол харам болады.
бір патша тарихта келеді, сол соғыс майданында жүрген баласы қайтыс болды деген хабар келеді. Баласы сол кезде патша кішкене көңіл күйі түсіп сабырлы болыпты. Кейін бірнеше күннен кейін бауыры қайтыс болды деген хабар келеді. Патша орнынан тұрып кетті сол жерде, өзін қоярға жер таппастан. Сол кезде уәзірлер айтқан екен, балаңыз қайтыс болды деген кезде қатты ондай күйзеліске түспедіңіз. Бауырыңыз деген кезде неге соншалықты, балаңыз жақын емес па бауырыңыздан деп айтқан екен. Қатын көшеде, бала белде деп айтқанда ол кісі. Менің бауырымды қайтадан екінші мәрте дүниеге алып келетін әке-шешем қайда мен деген. Сол үшін айтарымыз, тірі кезде сыйласайық бауырлар, тірі кезде сыйласайық. Туған ағаңызбен, ініңізбен тірі кезде сыйласу керек. Ал өмірді өтіп кеткеннен кейін ол сөздің бәрі керек емес. Ағам жақсы адам еді, інім жақсы адам еді, андай еді, мұндай еді, мейірімді адам еді, басқа еді деп соның атынан бір шаралар өткізіп, соның атынан кейбір сондай бір жаңағыдай адамдардың басын қосып бір өткізіп жатады ғой кісілер. Бауырлар, дұрыс шығар, бірақ соның бәрін тірі кезінде істеу керек, сол кісінің өзіне істеу керек. Тірі кезінде істеңіз бар. Жақсы сөзіңізді тірі кезінде айтпасаңыз. Аға, мен сіздің өзімді қалай нетсем, мен өзіммен де қатты сыйлаймын сізді. Аға, ініңізбін ғой мен. Қандай да бір болса айтыңыз маған. Қолына келгенше інісі бар, тынысы бар деп айтқан ғой қазақ. Айтыңыз деп айтыңыз. Егер ағасы болсақ, ағасы барын жағасы бар деп айтып қазақ. Інімсің ғой айналайын. Ұялмай айт маған. Қандай мәселе болса менімен ақылдас сен. Деп бауырлар інімізге айтып жүрейік, бауырлар. Міне сол кезде ғана иншалла мына дініміздегі айтылған мәселені біздерде амалға асырған боламыз. Міне көкесі 40 жаста Абу Толиб сол жауапкершілікті мойнына алып, бауырының баласын, сол әкесінің өсиетін орындап, осында амалға өтті. ويبسط عليه حمايته ويصدر ويخاصم من أجله وستر ذلك من في مواضعه. Пайғамбар саламда өзінің бауырына басты, Пайғамбар саламға деген сүйіспеншілігі өзінің балаларының арасынан бөліп жармастан Абу Толиб осындай бір жағдайға өтті. Оның орнына келген кезде және тоқталамыз дейді. Қадават Мәкка уахум фи қахт. Сол Мекке қаласында мынандай жұт келді. Жұт деген не еді? Ашаршылық. Неден басталады? Жауын жаумай қояды. Жауын жаумаған соң жерден өсімдік шықпайды. Өсімдік шықпағаннан кейін мал тоймайды. Тоймаған соң сүт бермейді, ет бермейді. Бір-біріне қатысты дүние ғой. Қақ деген араб тілінде сол жұт, яғни ашаршылық сондай бір қиын заман келді. Фақалат Құрайш, я Аба Толиб, ақтахил вади ва ажибл аял, фахалу ма фи истасқа. Сөйтіп, сол Абу Толибті ел ағасы адам, 40 жастағы адам. Қара 40 жастағы адамның өзін ел ағасы ретінде халық сыйлаған адам еді сол кезде дейді. Сөйтіп Абу Толиб айтты, Абу Толиб, мына халықты жинасаңызшы. Сөйтіп бәріміз қаланың сыртынан шығып, алаңға шығып, Алла Тағаладан біз дұға қылып, жауын тілейік. Мүмкін сол дұғамыз қабыл болып, сол жауын келіп қалар деген үмітіміз бар. Деп Абу Толибқа кісілер осында ұсыныс айтты дейді. Бұл кісінің жасы қаншада? 40 жаста. Енді өзіңіз есептей беріңіз. 40 жастағы адамдармен қазір кеңесе ме адамдар? Егер сондай дәрежеге жетіп барсаңыз жақсы. Егер ондай дәрежеге жете алмаған болсақ, онда ол өзіміздің кінәміз. 40 жаста не дейді қазақ? 30-да орда бұзып, 40-та не дейді? Қамал ал дейді қазақта айтады. 30-да жаның керек сен. Елім, жерім деп, отаным деп. 40-қа барған кезде қамал ал деген сөз, ол би деген сөз екен. Би болуыңыз керек, данышпан болу керек. Қоғамда отқан проблемалардың ішіне кіріп кетіп, кәдімгі дөп басып сөз айта алатындай би болуыңыз керек. Адамдар сіз айтқан кезде тоқтайтындай адам болуың керек иншалла. Былай тұршы, сен өз сөзің жетпей тұрған деп сіз сыр жүрмесін ешкім. Ал оған еңбекпен барасыз. Қасықпен абырой жинап баратын жаста ол 40 жас. Сол үшін бауырлар, шыны керек қазір заманда 40 жастың өзінен жас деп жүрген жігіттер бар шығар. Жоқ, жас емес. Қазақта 10 ішінде отау иесі деп айтқан. Үйленетін жасым керек болса. 10 ішінде бізде қазақтар не істеген? Отау иесі деп айтқан. Оның алдында тарихқа қарасақ, сол жасты білмеген уақыттарда айтады екен ғой баяғыда. Қай уақытта туылғансыз? Көктемде туылған ма? Сол қойлар туылып жатқан кезде туылған ма? Сол қар жауып жатқан кезде туылған деп сол ауа райына қарап айтатын болған кісілер. Бұл кезде заман басқа,
прогноз мынандай тарих нелер жоқ қазіргі күндегідей. Сол кезде кейбір ағаларымыз былай істейді екен, баласын тұрғызып қойып жастықпен бір ұрады екен, баласы құламай тұрып берсе үйлендіреді екен баламыз ер жетіпті деп. Бала құлап қалса кішкентай бала екен әлі. Мен айтамын, қазір жігіттерді жастықпен темір болсаң да құламайды деймін да. Әлі жаспын деп жүр, бірақ бауырлар, бұл да ескеретін мәселе. Иншалла реткен кезде көресіздер пайғамбар неше жаста үйленгенін. Міне 40 жастағы сол атасы, көкесі, ағасы кім? Есімі? Абу Талиб. Сол Абу Талибке кісілер келіп, сол жауын тілеуін жайында халықты жинап, осындай мәселе көтеруді ұсынды. Жаңа айттым, ертең бауырым 40 жастағы бауырымызға мына халықты жинап бір мәселені айтыңызшы десек, жинай алмайсың ба? Осыны білуге болады. Өзіңізге де сұрақ қойсаңыз болады. Ертең 40-қа барғанда ауылды жинап бәрін айтсаң тыңдай ма сені? Тыңдаса жақсы, демек сіз соған лайықты жұмыс істегенсіз. Еңбегіңіз сіңген ауылға демек. Ал еңбегіңіз сіңбестен сырттан ақыл шолып жүріп, ондай болса ешкім тыңдамайды да сізді, тағы басқа. Кейде естіп қаламыз, ауыл былай тұрсын, үйдегі кейін әйелдер тыңдамай айтқан заманға жетті дейміз да, еркектердің. Бұл әлсіздігіміз біздің. Отбасында әйелің сені тыңдамауы сенің әлсіздігің. Әйел былай тұрсын, ауылды тыңдататын деңгейге жетім керек сен. Жаңа айтқандай 40 жаста не деп айтты қазақ? Қамал алу керек. Міне сол қамал алған Абу Талиб сол кісілердің ұсынысын қабыл алды да, фахаража Абу Талиб ва мааху гулам. Сөйтіп пайғамбар алейхиссаламды ертіп алып алаңға шықты. Алаңға шықты. Каннаху шамсу дуджунна тажарат анху сахабатун қатма. Сол кезде елдің бәрі сол ағылып сол далаға шығып бара жатыр. Өйткені жауын тілеу намазы бар, сонда истисқа деген жауын тілеу намаз. Қазақ тілінде қалай бізде? Тасаттық дейді, тасаттық деп жатады. Соны барынша сыртта алаңда жасалынған абзал деп келеді. Тіпті ол жерде тақиямда кимесен тастап кету абзал деп келеді. Барынша қарапайым киіммен бару абзал ондай жерлерге. Қалған кезде де тақиянмен намаз оқу мұстахаб сүннет амалдар ғой. Ал ол жерде тақиянда ниетіңіз бірақ сол үшін сондай болады. Я Раббым Алла, мен тіпті бас киім киюге де лайықты сенің пендең емеспін. Мен сондай бір күнәһар, әлсіз болған пендеңмін. Бізде жауын болмастан осындай бір бишара жағдайға жеттік біз. Сол үшін мен дұғамды қабыл ет деп, сондай жағдаймен шығады адамдар, бас киімді киместен. Ер азаматтарға қатысты әңгіме бұл, Ал қалған құлшылықта барынша бауырлар тақиямен келіңіздер намазға иншалла. Мұстахаб болады. Бұл пайғамбарымыздың сүннет амалы, сүннет істеген адамға сауап ерекше жазыла береді. Қосымша көп сауап алып кетесіз. Сол кезде пайғамбар алейхиссаламның да көкесімен бірге сол неге барды. Қайда барды? Сол тасаттық дұға жасайтын алаңға шығып жатыр. Қаланың сыртында болатын амал бұл. Сол кезде пайғамбар алейхиссаламның төбесінде дейді, бір бұлт жүріп отырды дейді. Ол кезде зонтик жоқ дейміз, басқа жоқ, елдің бәрі төбесінен күн шақырайып тұрған жерде. Бірақ елдің бәрі бүйтіп байқап қараса, бір бұлт бар да төбеде. Ол бұлттың көлеңкесі дәл кімнің үстінде түсіп тұрады? Пайғамбардың үстінде тұрады. Соны ел байқайды. Бұл да пайғамбар алейхиссаламның әлі пайғамбарлық келмей тұр, балалық шағындағы адамдардың көз алдында көрініп келе жатқан Алланың бір мұғжизалары бұлардың бәрі. Алла Тағала пайғамбарды олардың көз алдында өсірді осылай. Әрбір мәселені Құрайшта жақсы білген пайғамбар кім екен? Мұхаммед Амин деп солар осы есімді қойған. Сенімді Мұхаммед деп айтқан олар. Соны байқайды олар, сол жерде дұға жасайды бұлар. Сол кезде дұға жасағанда дейді, сол пайғамбар алейхиссалам төбесінде тұрған кішкентай бұлт дейді. Ақырында жан-жақтан кішкентай бұлттар жақындап жинала берді сол жерге дейді. Жиналып бір уақытта үлкен бұлтқа айналды дейді сол мәселе. Сөйтіп бұлар үйіне жетпей тұрып жауын шашын басталды. Сол жауын шашынмен Алланың баракаты қайттан бұлар сондай бір қиыншылықтан құтылып кетті. Осы жерде қосымша айта кететін мәселе бауырлар, сол тасаттық дейміз, басқа дейміз. Алла Тағаланың нығметтері ғой. Бауырлар, нығметті сұраған кезде хайырлысын сұрап үйренейік. Мысалы, денсаулық керек па? Хайырлы денсаулық сұраңыз. Бір бизнес бастайын деп жатсыз ба, бір жұмыс бастайын деп жатсыз ба, хайырлысын сұраңыз. Алла айтып, жұмыс берсең болды маған айтар. Демеңіз. Хайырлы жұмыс болсын, я Раббым. Менің отбасыма, еліме, жеріме бір пайда келтіретін болса екен.
Бұған дәл осыған қатысты пайғамбар алейхиссалам сол Медине қаласында пайғамбар ол кезде сол жұмада құтпаға шығып уағыз айтып тұрған кезде көрші ауылдан бір кісі келіп Расулаллах алейхиссаламның уағызын біткеннен кейін: "Я Расул, айып етпеңіз, біздің ауылымызда жұт болып сондай жауын шашын болмай қиналып жатырмыз, егіндеріміз өспей, малдарымыз аш болып, дұға қылыңызшы біздің елімізге, жауын болсыншы" дейді. Сол кезде пайғамбар алейхиссалам: "Я Раббым, осы пәленше ауылына жауын берші сен" деп пайғамбар дұға қылады. Пайғамбар дұғасы қабыл ғой енді. Сол кісі дейді, сахаба айтады, келесі жұмада және келді дейді мешітке. Келе салып пайғамбардың уағызын бөліп тастайды. "Я Расул, айып етпеңіз" деді. "Өткенде күтіп тұрған менде уақыт жоқ. Дұға қылыңызшы, жауын тоқтатсыншы Алла" деді. Бір жетімен тоқтамай жауын жауған ғой. Ана егіндеріміздің бәрін су ағызып кетті. Сондай бір қиын жауын басталды деді. Соны Аллаға өтініш айтыңыз, дұға тоқтатсын ананы деді. Ауылдың бәрі су алып жатыр деді. Сол кезде пайғамбар айтқан: "Бауырлар, көрдіңдер ма? Не нәрсе сұраңыздар да хайырмен сұраңыздар" деген. Жауын керек па? Хайырлы жауын сұрау керек. "Я Раббым, жай жауын болмасын, бір сондай хайыр деген сөз түсінікті ғой, бауырлар. Хайырлы деген сөздің ішінде бүткіл жақсы сөздің бәрі соның ішінде тұр. Ауқымды сөз бұл. Берекелі болсын, бір пайдалы болсын, елімізге, жерімізге сондай бір нығмет алып келетін болсын деген мағынада хайырлы сұрау керек екен. Үйленген жас бойдақтар, үйленген бауырлар, ұрпақ сұраған кезде хайырлысын сұрау керек. Перзент берді берместен, үйленбеген бойдақтарда хайырлы қыз сұраңыздар. Хайырлы қарындастарымыз, бойдақ қарындастарымыз хайырлы жігіт сұрасын. "Я Раббым, тұрмысқа шықсам болды" деді, кім болса болсын. Осыдан құтылсам болды бойдақтан дей бермесін. Немесе жігіттер. Үйленсем болды жатыр, тәрбиелеп аламын ғой өзім деп. Жоқ, ондай емес. Тәрбиелей алмайсың сен. Оның жүрегіне салатын Алла субхана ва тағала. Келе жігіттер айтады: "Орамал тақпаған қыз алсам бола ма" дейді. Болады әрине. Бірақ өзіңді әлі сіздер екенсің, абзалы орамал таққан өзіміздің имандылыққа бет берген қызымыз, қарындастарымыз бар, алмайсың ба сондайларды? Десем, бір жігіттерді уақытында естіп, оратып аламын, намаз оқытып аламын дейді. Бауыр бет сөйлей болмайды. Ой деп, сол бауырларымыз намазын тастап кеткен жігіттер танимын. Үйленіп, біреудің орамал таққызып қоямын деген жігіттер не істеді ақырында? Намазын тастап кеткен жігіттерді өзін танитын жігіттер айтып жатырмын. Ол ауыр сөйлей болмайды екен бауырлар. Баршасы Алланың қалауындағы мәселе. Алыңыз. Бірақ иншалла деп сөйлеу керек та, иншалла мен себепті, осы қыз біреудің қызы ғой, аманат. Құдай қаласа мен себепті намазды бастайтын болады, Құдай қаласа мен себепті, иншалла себебін жасаймын мен. Құдай қаласа орамал тағып әуретін жауатын болады, имандылыққа бет бұратын болады иншалла деп айтсаңыз, ол жақсы сөз. Ой, таққызып тастаймын мен, оқып тастаймын. Ой, қатын деген былай істеу керек, көрсетемін оған десең, байға өзің түсіп қаласың оған. Бауырлар. Демек, қайтадан табамызға оралайық. Жауын тіледі, мына жерде пайғамбар алейхиссалам қандай жауын тілеу керек екен? Хайырлы. Осыған қатысты кез келген нәрсені ғұламалар айтады, хайырлысын сұрау керек екен. Білім алғымыз келе ма? Білім керек. Білім бер деп айта бермеңіз. Хайырлы білім сұрау керек. Раббым, өзіме, ұрпағыма, осы өміріме, ақыретіме пайда келтіретін хайырлы білім берші маған, Раббым деп білімді де хайырлысын сұраңыз. Не нәрсе керек сізге? Алла бәрін береді, бірақ сұраған кезде қалай сұрау керек? Хайырлысын сұрау керек. Хайырлысын. Валамма балағ Расулаллах алейхиссалам 12 сана. Енді пайғамбар алейхиссалам 12 жасқа келді. Нешеге? 12 жасқа келген кезде Вақила ва шахрайна ва шатаям. Кейбір ғұламалар 12 жас және 2 ай 10 күні бар дейді. Яғни 3 ай ғой. Осындай уақыт еді деп айтады. Иртахала бихи Абу Талиб таажира иля Шам. Пайғамбар алейхиссаламның көкесі Абу Талиб ол кісі де саудагер болған. Сол саудаға Шам қаласына пайғамбар алейхиссаламды ертіп шықты. Енді ертіп шыққанда жай былай алып шыға салған жоқ. Пайғамбар алейхиссалам 12 жастағы жігіт, қазір 12 жастағы балам деп жүрген шығар. Бірақ пайғамбар алейхиссалам 12 жастағы балаға ұқсамайды мына жерден. Сол кезде көкесіне жалынып: "Аға, мені ала кетіңізші. Мен де сіздің жаныңызда үйреніп алайын." Сондағы ойы пайғамбар алейхиссаламның сол ағасына көмектесу. Мақсыл болып отыра бермей қолында. Ойы ағама кішкене болса да бір көмегін тисе екен.
кішкене болса бір пайдам тисе екен, әйтеуір сапарда жүрген кезде бір қызметін жасаймын ғой деген мақсат. Әрі болашақта сол көкесінің саудасын ары қарай дөңгелетіп жіберіп, сол ағасына жақсы жасағысы келеді. 12 жастағы бала. Енді өзіңіз ойлай беріңіз, неше жаста тұрсын, осы ой келді ме басыңызға? Әке-шешеме көмектесейін, ағама көмектесейін деген ой келді ма? Или әлі жассың деп жүрміз ба? Ойланатын мәселе. Жаңа айтқам сол, болатын бала 12-сінде дейді, баспын дейді. Болмайтын бала 30-ында ма, жаспын деп айтады екен, қазақта. Міне Пайғамбар алейхиссалам сол көкесіне жалынып қоймады. Бірақ ағасы Абу Талибта Пайғамбар алейхиссалам бірден келісе салған жоқ дейді. Сен әлі жассың ғой деген сияқты сөздер айтты, бірақ Пайғамбар алейхиссалам жалынып сондай сөз айтқаннан кейін баланың көңілін қимады дейді. Бауырының баласы әрі атасына уәде берген еді, баланы жылатпаймын мен, қарайым бұған, көңіліне қарайым деп айтқан уәдесі бар еді. Сол уәдесін бәрін есіне алып, Пайғамбар алейхиссалам көңілін қимастан жарайды деп өзімен бірге қайда алып шықты? Саудаға алып шықты дейді. Және үшін алатын пайдамыз айтады ғұламалар, бауырлар, демек балаларымызды міне осы сәттен бастап тәрбиені айтып жатыр міне. Балаларымыз 10 жастан асқаннан бастап үйретейік балаларымыз. Өзіңіз футболға ма, спортқа кетіп жатырсың ба, баланы ертіп шығу керек. Балаңды. Мысалы айтатын болсам, кеше Головкин бауырымыз түсті ғой. 8 жастағы бала ма, үлкен балам. Олар ойнағысы келеді да, ана ойыншықтарымен. Бір нені тауып апты. Соның алдында ойыншық алған еді. Соның қызығынан шалмастан, әке ойнайсың, бер кел дедім. Кішкентай балам бар, Ибрахим 3 жастағы. Онда отырсып қойдым жанына, бокс көндір дедім. Ал қызыма бар, сен ана жаққа барып ойнай бер дедім да. Сен көрмей-ақ қой бокс дедім. Ана үлкен балам айтады, әке бокс көру керек па дейді. Сен жігітсің ба, қызсың ба деймін. Жігітпін ғой дейді. Жігіттер бокс көреді дедім. Қыз болсаң кеп дедім, бар кухняға. Жоқ, мен жігітпін дедім. Онда отыр дедім. Көр қалай болып жатқанын дедім. Жігіт адам соның бәрін көру керек деп. Сөйтіп балама қарап отырсам, кейін қызығы пайда болды. Ана соңына қарай қарап отырсам, ана неткендерін қарап, ол да кірісіп кетті да қарап отырсам. Басынан ойнап жүрген бала еді сол. Осы нәрсе есіме түсіп қалды да бірден. Кейін бала ғой деп нетіп жүреміз ғой. Кетші бар. Бар бөлмеге адам мазалама, есік жауып кет, тыныш бокс көрейін отырып алып. Мысалға деп жатырмын. Сол секілді ер бауырлар, бала әкесіне қарап өседі екен. Қыз бала анасына қарап өседі. Қазақ айтқан сөйтіп, шешесін көріп қызын ал дейді. Шеше көрген қыз том ішер, әке көрген ол жонар дейді. Міне ер азамат біздер болғаннан кейін сол ер балаларымызға мән берейік бауырлар. Жаңағыдай бір сыртқа сапарға ма да бір, сондай бір ер азаматтермен көңіл көтеретін бас қосатын жерлерге балаларымызды алып баруға тырысайық. Өйткені балалар көру керек ол нәрсені. Кейде намазға да ертіп кел деп айтамыз бауырларымызға. Бірақ кейде біреу ертіп келеді де, ол ана жағы әлсіз болып қалады. Балалар жүретін еді, ойнап, айқайлап, шулап, ол жағын тәрбиелеп қою керек. Балам айналайын. Мешітке барған кезде жігіттер секілді намаз оқу керек ана жерде. Шулауға болмайды деп айтып қойсаңыз, бала бәрін түсінеді. Солай балаларды көріп өсіру керек. Сол кезде ертең балалардың есінде қалатын нәрсе осының бәрі. Ертең біз өмірде өткен кезде олар да өзінің балаларына соны істейтін болады. Мен кішкентай кезімде көргем дейді. Әкеммен бірге сонда сабаққа барушы едім баяғыда, мешітке барушы едім. Әкем жаңағыда спортпен айналысатын достарымның ертіп барушы еді мені. Деген секілді нәрсенің бәрін балалар не істеу керек, балаға көрсету керек. Пайғамбар алейхиссалам Шам қаласына ертіп барды. Хатта васайла Бусра. Уахия мa'дудатун мина Шам. Сол Шамға жақын жерде Бусра деген қалаға бұлар барды. Сол жерге, ол жерде Бухайра деген сондай христиан, яғни христиан дін маманы дейміз ба, сондай адам бар еді. Сол кісі әдетте сырттан келіп жатқан саудагерлерді ол кісі шығып қарсы алу ондай болмаған. Ол кісінің өзі беделді адам. Елдің бәрі ол кісінің ақыл сұрайтын. Біреудің алдынан шығып алып күтіп алатын адам емес. Керісінше басқа адамдар келіп ол кісінің алдына келіп сәлем беріп сондай бір беделді адам болған. Алланың берген абыройы ғой. Бірақ осы жолы келе жатқан керуенде осы Бухайра шығып күтіп алады. Елдің бәрі ғажаптанады. Мына кісіге не болды дейді. Неге бұл кісі бөлмеден шығып сыртта күтіп тұр дейді. Сыртта күтіп тұр. Ар жақтан сырттан үлкен керуен келе жатыр. Сөйтіп керуен келе жатқандықтан Бухайра деген жаңағы христиан поп сол дастархан жайғызып
орын дайындатады, қонақтар келе жатыр деп. Сол келген керуеннің бәрін, адамдардың бәрін ішке алып кіргізіп, бәрін тамақтандырып, елдің бәрі рахметін айтып, енді сырттан жолаушы ғой адамдар. Жаңағы Бұхайра деген кісі адамдардың арасында бүйтіп іздеп жүр. Бірақ өзінің жаңағы күтіп тұрған адамын таппай тұр. Бірақ ана кісіге бір қарайды, мына кісіге артына қарайды, жанынан қарайды, өзінің іздеп жатқан адамы көрінбейді. Сөйтеді де жаңағы керуеннің басшысы кім дейді? Керуен басшысы Абу Талиб, сөйтеді де барып сұрайды, осы араларыңызда адамдардың бәрі түгел кірді ме ішке қазір дейді. Сыртта ешкім қалып қойған жоқ па? Жоқ, бәрі кірді дейді. Тек бір кішкентай баламыз бар еді, соны қалдырып кеттік ана түйенің басында дейді. Ол соны іздеп тұр да, ана дастархан, соның құрметіне жариған дастархан негізінде. Далаға атып шықса, пайғамбарды көреді, түйенің жанында тұрғанын. Оның танып тұрғаны жаңағы төбесінде жүретін бұлт болған пайғамбар алейхиссаламның. Сол бұлттан танып тұрған мынау. Алыстан келе жатқан бұлтты көреді, сондай белгілерін бәрін қарап тұр. Сөйтеді де жаңағы Бұхайра айтады, құрметті қонағым, сол баланы мен алып келіңізші дейді. Сөйтіп басқадан орнын айырбастап, енді барлық осы жерде айта кететін нәрсе, бұл да пайғамбар алейхиссаламның адамгершілігі дейміз ба, пайғамбар алейхиссалам бұлар неге асыққан емес. Бар бірден дастарханға отыра салу, барынша адамдарды былай жіберетін Расул алейхиссалам балалық шағынан бастап сондай. Сіздер бара беріңіздер, артынан мен де тамақтасыламын ғой деген, мен қарай тұрайын деп пайғамбар өзін ұсына беретін. Сондай болғандықтан пайғамбар тастап кеткен де бұлар. Ал негізінде жас бала ретінде ондай ешкім оны зорлап қалдырған емес. Бұл пайғамбар өзінің адамгершілігі, өзінің парасаттылығы, үлкен ағалардың алдына ұсынып, мен қарай тұрайын түйелерімізге деп, соны аманатты сезініп, жігіт болып тұрғаны ғой енді Расулдан. Керуеннің бәрін охрана былай айтқанда қорғап тұр. Қол болып кетпеңіздер, бұлар саудамен кетіп бара жатыр ғой Шам қаласына. Мына Бусра деген қалаға жеткен кезеңдері. Сөйтіп пайғамбар орнын айырбастап, Расулдан алып кіреді. Сөйтіп жаңа Бұхайра деген кісі Расул алейхиссалам әбден зерттейді. Дастарханда отырсын, жанынан қарайды, алдынан қарайды, артынан қарайды. Не деген бақытты адамдар, пайғамбарды көзімен көріп тұр. Сөйтіп жаңа Абу Талибке ақырындап келеді де, мына бала кім болады сіздерге дейді. Сөйтіп Абу Талиб айтады, бұл менің балам дейді. Сөйтіп Бұхайра сөйерде несін бастайды, сұхбатын. Бұл баланың ата-анасы тірі болу мүмкін емес дейді. Бұл бала жетім болу керек негізінде дейді. Бүткіл сипатын айтып жатыр Расуланың. Сөзі Абу Талибтің өзі аң-таң қалады. Соңында тұрады да, шынымен сіз айтқандай бала мынау дейді. Анасының құрсағында 2 айлық кезінде әкесінен айырылды, 6 жасында анасынан айырылды. Шынымен жетім, мен ағам бауырымның баласы ғой деді. Бәрекелді, енді дұрыс айттың деді. Сөйтеді де ақырындап, мына бала дейді, соңғы пайғамбар болатын бала мынау дейді. Осы Бұхайра айтқан соны. Өйткені бұл деген, бұл баланың деген екі мынау иықтың жауырынның ортасында пайғамбарлық мөр болу керек деп айтқан. Ол алманың көрінісінде болатын секілді қал ғой енді. Бүткіл пайғамбарлар сонда мөр болған. Мына екі жауырынның ортасында. Сол айтады. Жүріңіз көрейікші балаңыз дейді. Сөйтіп ақырындап екеуі пайғамбардың артын ашып қараса, сол нені көреді? Пайғамбарлық мөрді көреді. Сол кезде Бұхайра айтады, мына пайғамбар болатын, соңғы пайғамбар болатын бала мынау дейді. Сіздер Шамға бармаңыздар дейді. Баланы апармаңыз деді. Өйткені ол Шам қаласы сол кезеңде Рим империясының қол астында тұрған христиандар басым болып тұрған жер еді дейді. Қазіргі Шам, Сирия ғой енді. Сирия жағындағы мемлекеттердің бәрі Шам деп айтылатын еді. Баланы онда алып бармаңыздар. Ол жерде де еврейлер мен христиандар бар деді, мамандар бар. Олардың қолында кітап бар. Олар да соңғы пайғамбардың келетінін біледі деді. Олардың белгілерін бәрі олар нақты біліп отыр. Баланы олар көрсе, оған бір жауыздық қылады олар деді. Әрине, Алла өзі қорғайды деді баланы. Бірақ сіздер қолыңыздан келгенше оны апармаңыз деп. Бұл кісі өлердегі сөзін айтып, сөзде жалынғандай болып, Абу Талиб көкесінің көзін жеткізеді. Сөйтіп Абу Талиб көкесі сондай сөздерді естігеннен кейін, қой балаға тағы бірдеңе болып қалмасын деп қауіптеніп, қайтадан баласын алып өзі қайтып кетеді арқаға, Меккеге қайтып кетеді. Керуендер жүре берді деп соның басшы ретінде басқа адамды сайлап, сөйтіп не істейді? Пайғамбар алейхиссаламды алып қайтады. Бусра қаласы. Жаңа Бұхайра деген енді бұл поп деген сөз, бірақ оның таза есімі Жарджис деген христиан еді. Жарджис. Олардың қолдарында кітаптарында айтылған
пайғамбарымыздың сипаты Инжилде айтылған, Тауратта да айтылған, пайғамбардың келетін жайында қандай белгілері болады, бәріне таңба басып айтқандай бәрі сипаттар айтылған. Оны қазір христиандардың поптарды біледі, көп ақиқатты, олар көбісі ақиқатты жасырады халықтан. Айтпайды көп жерлерін. Көп жерін жасырады. Бірақ олардың кітаптарында да олар біледі қазір поптар, шынымен бұлай кітаптарын көтерсе олар өздері де мойындайды. Шынымен соңғы пайғамбар не олардың кітаптарынан параграф деп келген, параграф. Яғни ол пайғамбар алейхиссалам. Олардың несінде қазіргі Библиясында келген. Жаңағы пайғамбар сол сөйтіп жаңағы шарп салды, Расул алейхиссалам қайтадан қайтты. Абу Талиб сөзді сұрады дейді, бұл пайғамбар екен қайдан білдің деген жаңа сипаттар айтты дейді. Және бұл пайғамбар екенін білгенім, бұл келе жатқан кезде жолда байқағаным әрбір қалқайып тұрған тас, талдың бәрі оған сәжде қылып иіліп тұрды дейді. Бұл тас, талдар тек қана пайғамбарға ғана иіледі деді. Қалап ешкімге иілмейді дейді. Мен содан біліп қойдым деді. Жас бала өткен кезде әрбір қалқайып тұрған талдардың өзі иіліп оған сәлем беріп тұрды дейді. Пайғамбар екенін содан біліп қойдым деп осындай сөздер айтты. Бұл неше жасында еді пайғамбар салам? 12 жасында еді. Солай 12 жасынан 20 жасына дейін 20-ға жақындап қалдық. Сол пайғамбар жанында атасының көкесі, яғни Абу Талибтің жанында жүріп не істеді? Көмектесті. Саудамен айналысты Расул алейхиссалам. Үй шаруасына көмектесті, саудаларында қамқор болды. Пайғамбар 20 жасына жеткен кезде Харбул Фиджар деген мәселе болды. Яғни екі рудың адамдары соғыс болды. Яғни бұл соғыстың себептерін айтыпты. Бірінші себебі дейді, бұл соғыстың болуға Муматалату дайын канал Қайс ала Кинана. Қайстың адамдарының біреуі Кинана деген рудағы адамдарға біреу қарыз болған. Сол қарызды бермей созып жүре берген. Соның арты соғыспай айналып кетті дейді. Бір себебі сол дейді. Екінші себебі сабабы туфажру Кинана фи суқул Оказ. Екінші себебі сол Кинана тайпасында рудағы адамдар сол базарды өздері басқарып жүргізгілері келіп, басындық қылып, үстемдік қылып, Оказдың, яғни сол басқа тайпадалар ғой. Сол адамдарды өздерінің руларында емес, басқа рудың адамдарын төмен санап, соның арты соғысқа айналып кетті дейді. Үшінші себебі Таарада Фатаян Макка ли имратын Джамила мин Қайс. Сол Қайс руынан шыққан бір әйел адамға, қыз балаға Кинана деген рудың бір жігіті тиісіп оған, соның абыройын төккісі келіп, басқа рудың қызы ғой деп тұр ғой енді. Сондай жағдай естіген сол Қайстың рудың адамдары өзінің қызы үшін сонымен соғыс басталып кетеді. Міне осындай себептер болды дейді. Екі ру не болды? Осындай үлкен соғыс болады. Сол кезде пайғамбар жасы 20 жаста еді. Пайғамбардың жасы Мин саллаллаху вақат фи суқл Оказ харб байна Құрайш ва маахум Кинана ва байна Қайс Айлан. Сол кезде Құрайш рулары Кинана деген румен бірге болды дейді. Пайғамбар Құрайш руының ішінде Бәне Хашим деген рудан шыққан Расул алейхиссалам. Құрайш бұл үлкен ру. Соның ішінде Бәне Хашим деген рудың пайғамбар алейхиссалам руы. Бауырлар, біздегі секілді 100-ге бөлінбесе де, бірақ руға арабтарда бөлінеді. Әр рудың өздерінің есімдері бар, дәл осындай бөліну парыз емес, уәжіп емес, бірақ сол арабтарда келеткен олардың өздерінде үрдістері еді, біздің қазақта да осындай үрдіс бар. Пайғамбар оны қайтарған емес. Шариғатымызда кез келген нәрсені айтуға болады, кез келген нәрсені істеуге болады. Екі нәрсе бар. Осы екі нәрсеге қарама қайшы келмесе болды. Біріншісі Құран, екіншісі сүннет амал. Осы екеуінің біреуіне қарама қайшы келген кез келген амал тоқтату керек, кез келген сөзді айтпау керек. Қарама қайшы келсе егер. Пайғамбар осы ру мәселесінде көтеріп оны тоқтатқан емес, өйткені ру басылары бар. Ол сонау ата-бабалардан келеткен рулар еді әрқайсының. Сол руларды тіпті пайғамбар болашақта дәрісімізде өтетін боламыз иншалла. Отанды қорғау парыз ба? Сол отанды қорғау соғыстарында әр руларға өздерінің туларын ұстатқан пайғамбар алейхиссалам батырларына. Бәрін біріміз, бір рудамыз, бәріміз мұсылманбыз ғой, бәрін бір неге тықпастан әр рудың батырларына өздерінің тулары бар ғой.
сол тоолардын батырларына ыстатып койгон согустарды көресиздер иншалла. Осыдан шығатын мәселе бауырлар, демек жаңағы бөлініп жүрген кейбір бауырларымыздың айтуынша, оларда руды сұрасаң, ру былай тұрсын, не ұлтында жоғалтты. Ұлтың не десең, не деп жауап береді олар? Мұсылманмын деп жауап береді. Сен дінін сұрап жатқан жоқпын, ұлтыңды сұрап жатырмын. Ұлт деген бар. Алла Тағала Құран кәрімде айтты емес пе? Бір еркектен бір әйелден сендерді жараттым. Сөйтіп сендерді түрлі ұлтқа, ұлысқа бөліп тастадым деген Құранда аят бар. Ұлтқа бөлген мен емес, Алла бізді бөліп тастаған. Біреуді араб қылды, біреуді қазақ қылды, біреуді қытай қылды мысалға да. Қазір мен ұлт, ондай қазақ деген, яғни өзің ұлтыңнан бас тартатын болсаң, сен Құранға қарсы шыққан боласың. Бұл Алланың ісі екен. Алла Тағала айтып жатыр Құран кәрімде. Сендерді бөліп тастаған менмін деп жатыр. Ұлтқа. Енді жаңа баға бөлініп жүрген бауырларымыздың сөздерін тыңдап отырсақ, олар не деп жатыр? Ұлтқа бөлінуге болмайды дейді. Біз бәріміз кімбіз дейді? Мұсылманбыз дейді. Қазақ, араб, түрік деп бөлінбеу керек дейді. Не дейді ол? Мұсылманбыз дейді. Дұрыс бөлінбеу керек. Қай жағынан бөлінбеу керек? Бір жаман сипатқа бір бөлініп алып, шабысуға болмайды. Ал шынымен ұлтқа келген кезде ақиқат ол. Біреуді Алла Тағала түрік қылып жаратқан болса, болды, өмірдің түрік болып өтеді ол. Ол ешқашан араб бола алмайды, ешқашан қазақ бола алмайды. Қазақ та сол. Ешқашан араб бола алмайсың, ешқашан түрік бола алмайсың сен. Өйткені ұлтқа бөліп тастасаң кім екен? Алла Тағала екен. Бірақ басқа ұлттарды құрметтейміз. Әрине, Алла Тағала айтады, менің алдымда жоғары деңгейде ол тақуаларым дейді. Бірақ ұлтты мойындамау ол не екен? Айтқым келіп тұрған жері Құранға қараман қайшы амал бауырлар. Өте сақ болыңыздар. Ұлтты мойындамау, демек ол Құранға қарсы болып келетін амалдың бір табылады екен. Субханака астағфирука ва атубу илейк. Я Рахман Рахим, ескім білгеніміз амалатымыз нәсіп еткейсін. Пайғамбар алейхиссаламның Я Рахман Рахим өмір баянын толық оқып шығуды біздерге нәсіп еткейсін. Расулаллах алейхиссаламның өміріндегі ғибратты өмірлерін баршамызға сусындап, амалға асыруды баршамызға өзің нәсіп еткейсін. Біздерді, біздердің ұрпақтарымызды өзінің шынайы дін исламда жүретін салиқалы құлдарына болды нәсіп еткейсін. Аллахумма салли аля саййидина Мухаммад Мустафа ва аля алихи ва асхабика ажмаин би рахматика я архамар рахимин. Аллах.